риясыз әңгіме бүкпесіз шындық. Елім деген әр азаматтың елдік мүдде жолында көтерген мәселесі сіз бен біз үшін де маңызды. Себебі әділетті Қазақстанды құру жолында туындаған әр проблема індет, онымен күресу сіз бен біз үшін міндет. Қайырлы кеш көзқарақты көрермен, облыстың басты арнасында әділетті Қазақстан бағдарламасы тізгінде әдеттегідеймен Амангелді Атабайұлы. Және студиямыздың бүгінгі спикерімен де таныстыра өтейін. Таныс болыңыз. Профессор, ғалым экономист, Халықаралық ақпараттандыру академиясының академигі Жүнісов Бауыржан Арстанұлы бүгін бізде қонақта. Қош келдіңіз, кеш жарық. Рахмет. Студиямыздың төрінде көргенімізге қуаныштымыз, Бауыржан мырза. Ең алдымен алтын уақытыңыздың бір бөлігін бізге арнайлап келгеніңіз үшін ризашылығымызды білдіреміз. Ал бүгін өзіңізбен өрбейтін ең басты тақырыптардың бірі ол қала мен ауыл экономикасы төңірегінде болмақ. Қазіргі кезде қаланы абаттандыру жұмыстары, басқа жұмыстар болсын, әйтеуір қаланың экономикасын көтеру үшін біршама жобалар да қолға алынды. Көрмес түйінде көрмес дегеннен аулақпыз, жасалып жатыр. Бірақ экономикасы өткен жылдармен салыстырған кезде айтарлықтай деңгейде өсім бар ма, жоқ па, оны қарапайым халық білмей жатады. Қайткен жағдайда біз қала экономикасын көтере аламыз деген сұрақ туындайды. Жалпы ғалым экономист ретінде осы бір салаға қатысты не айтар едіңіз? Кеш жарық, ақтөбеліктер, қонақтар, мен өз басым осы қала экономикасымен 1983 жылдан бері айналысып келемін. 1988 жылы Қазақстан қалаларының орта кіші қалаларының даму мәселесі бойынша диссертация қорғағанмын. Осы сала бойынша бірінші жағы магистрлік диссертацияларға жағы ғылыми жетекші болып, онда қорғаттым. Өзім осы салада шәкірттерім бар. Қазір осы қала экономикасы бойынша, жалпы Ақтөбе облысы бойынша көп мамандарды дайындап жатырмыз. Мемлекеттік жергілікті басқару деген мамандық бар. Бұл жалпы осы Ақтөбе өңірінде 2004 жылдан бері басталады. Сол 2008 жылы алғашқы шәкірттерімізді шығарғанбыз, түлектерімізді. Енді олар осы Ақтөбе қаласы, басқа жа аудандар бар, қала облыс көлемінде әрбір салада жұмыс істеп жатыр енді. Енді өз басым осы Ақтөбе экономикасына, соның ішінде Ақтөбе қаласының экономикасына қарасам, талдау жасасақ, жалпы өнім бар. Оны өздеріңіздерде мына Ақтөбе қаласының әкімі, облысының әкімдерінің жаңа есептерінде, жылдық есептерінде бар. Жалпы өсу жағы қазір сол 4-5% көлемінде. Енді сол мына Ақтөбе қаласын алсақ, енді көп сынаушылар көп халықтың арасында. Себебі мына қазір мына су тасқынына байланысты да адамдар әр ойларын айтып отыр. Кейбір осы қаланың жалпы жағы тазалығы, экологиясы туралы қазір проблемалар көп. Мен өз басым мына осы Асқат Шақаров қаланың экономикасы болғанда біраз іс-шаралар қолға алынды. Мына жылы біз айтамыз ғой, мына айылдамалар дейміз. Мына біз Ақтөбе қаласы негізі мына климат ерекшеліктерін ескеріп, сонымен қатар мына біздерде мына қалаға мына мәдениетті дамыту үшін көп автобустар алынды. Комфортабелді дейміз қазіргі мына стандарттарға сәйкес келетін. Сол жағын мен өз басым ғалым ретінде соны байқап жүрмін енді. Енді мына жолға байланысты көп нелер бар. Халықтың жағы пікірлері деген сияқты. Ол жол мәселесі ол енді мына күрделі істердің бірі. Ол 1-2 жылда шешілмейді. Оны жалпы оған үлкен қаржы істеу керек. Мына қазір мына Қандағаш, Ақтөбе Қандағашында несі де осы жылдың аяғында трассасы біту керек. Енді мына ырғызға байланысты да қазір Құрамтау сол бағыттағы жағы автомагистралға да байланысты айтып отыр. Оның бәрі жаңа стратегиялық келешекте шешілетін мәселелер. Енді мына қазір біздің осы қаланы облысты басқарып жатқан жағы әкімдер, олар енді жас, жігерлі, іскер. Мен байқап отырым, көп жобаларды қазір қолға алып жатыр. Соның ішінде мысалы ауылға байланысты жағы біздерде ауыл аманаты деген бар. Ол енді халықта өз мысалы несін нан
тауып алу мақсатында оларға әртүрлі жаңа несиелер беріп, келешекте оларда өзінің жаңа осы салада бизнесін ары қарай жаңа дөңгелетіп алып кетеді дегенде үміттемін. Бұл енді ауыл шаруашылығына негізделген жобалардың ретімен бөлісіп жатырсыз. Одан бөлек біз мына бір нәрсені алдымен талқылап алайықшы. Белгілі бір аймақтың, мейлі ол елді мекен болсын, мейлі ол облыс орталығы болсын, мейлі қарапайым бір аудан болсын, оның экономикасына әсер ететін факторлар нелер? Жол жағдайы, әлеуметтің әлеуетінің артуы деген сияқты барлығын санамалап айтып бере аласыз ба? Енді дұрыс айтасыз, ол әрбір қазір мына аудан болсын, біздерде енді Қазақтай болынша 12 аудан бар, жалпы сол аудандарда оны да не істеу керек, дамыту керек. Ең басты мәселелердің бірі жаңағы жол мәселесі, инфрақұрылым дейді. Қазір сол нелерде мына жұмыс орындарын ашу, жұмыс орын халық өзі қазір өздері жаңа табыс табу мақсатында сондай нелердіге ерекше көңіл бөлу керек. Мына біздер қазір мына қазіргі жағдайды байланысты мына су тасқыны қазір көп аудандардағы нелерді мына инфрақұрылымдарынан несеріп қалды. Кішкене жағы шеттеніп қалды. Кейбір аудандар бар. Енді соны келешекте осы бағытта да үлкен жаңа қаржылар, бұл әрине бұның бәрі жаңа қаржыға байланысты. Қаржы бөліп сондай дамытса, ол нелерді орнына келтіруге болады. Мен өзім осы шағын ортақ қалалар бойынша диссертация қорған туралы жа айтып кеттім. Әсіресе мына Ақтөбе облысы бойынша мәселелерді қарадым. Өзім жаңа ғылыми диссертацияларымда жаңа сумен қамтамасыз ету, қазіргі кезде бұл жол мәселесі, сондай нелер көп, мына экология. Мысалы Ақтөбе облысына айтсақ, қазір біздерде енді мына көбінесе мына неді өндіріс қалдықтары, сосын мына тағы да нелер бар біздер, мына көбісі мына полигонды айтамыз, қалалық полигон. Соның жағы қазіргі кезде мына шетелдік жағы елдердің жағы озық технологияларын пайдаланып, қазір осы біздерде осы нені қалдықтарды мына соларды өңдеу мәселесі тұр. Өңдеу мәселесі көп. Мына мен елдерді білемін, шетелдерде олар жағы қалдықсыз жағы бір, мысалы Малайзия елінде оларда сондай не бар, бәрін жағып соны әртүрлі өнімдер шығарып соны не істеу керек. Осы бағытта біздерде мына халықтың арасында жағы нені жақсы дамыту керек, мына мәдениетін. Сол қоқыс не істегенде ол қоқыс қалай бөліп оны түр түрлеріне жағы азық түліктен шығатын, сосын жағы өнеркәсіптік промышлен дейміз ғой, сол азықтар түліктерді, пластмассаларды әлі сол біздерден қолдан алмай жатырмыз. Оның бәрі мына біздің Ақтөбе қаланың халқы, менде бір мына кітап бар, ала келбедім мысалы. Бұл Ақтөбе қаласының ұзақ мерзімді даму стратегиясы дейді. Бұл 13 жыл жасалған. Автор кітабыңыз ба? Иә, автор мына жерде енді осы қалалық ненің несі бойынша дайындалған. 40-шы жылға дейін жаңағы өзінің жаңағы болжамы жасалған. Осы 40-шы жылға дейін жасаған болжамында бұл тек осы Ақтөбе қаласына қатысты. Қаласына, қаласы, таза қаласына байланысты. Осы жаңа миллионер қала болады келешекте жоспарланған. Соған байланысты біздерде халық саны қалай болу керек? Қазір Ақтөбе халқы да күннен жыл сайын өсіп келе жатыр. Біздерде қазір мына соңғы деректерге қарағанда біздер Ақтөбе қаласында қазір 560 не бар, 1000 адам бар. Ал облыс бойынша жалпы біздерде қазір 926 мың, 1 миллионға жақындап қалдық жалпы. Яғни бұл жерде енді былай соның ішінде жаңа қаланың 70% қалада тұрады. Ал 25% ауылдық жерде енді. Сондықтан біздерде мына ауылдық жерді дамытпай, себебі мына үлкен мына мегаполис дейміз, мына қаланы азық түлікпен қамтамасыз ету үшін сол қаланың жан жағында әртүрлі жаңа шаруашылықтар болу керек. Азық түлікпен жаңағы таза өнімдермен сонда қамтамасыз етіп отыр. Мысалы ол Ырғыз Байғанин әкеліп, ол біраз шығынға, транспорттық жаңағы шығындарға ұшады. Соның өнімнің несіне әсер етеді жағы, өзіндік құнына. Сондықтан осы қаланың сыртында, сосын мына қаланың қазір біздерде өсіп келе жатыр. Біз мына неде ғылымда мындай не бар, қалалық ценз дейді. Қаланы жаңағы өзінің өсу траекториясын аумағының кеңеюін айтып жатырсыз. Иә, иә.
соны бір белгілі нелігі келтіру керек. Мысалы, біздерді мұна жақсы нелер бар, енді жағы, біздер енді қаланы бөлеміз ғой мұна. Ескі қала деп, старый час города дейді. Сосын жағы, микроэн жоқта жағы, ол тағы мұна батыс екі, сети тағы өсіп келе жатыр. Бұл айтқанда енді біз 18 жылы осы мен эксперт болдым. Сол кезде мұна қаланы екіге бөлу туралы ұсыныс болды. Сонда жағы осы халықтың есінде пікірінде тыңдадық мұна облыстық драм театрында. Енді ол кезде жа қазір біз Астана аудан дейміз, сосын жа Алматы аудан деп. Сол кезде жа Бердібек Сапарбаев әкім болған кезде сондай ұсыныс түскен жа. Бірақ енді қарапайым халық сол кездерде жағы сазды деп, електеп сонда несиеді. Мына жераттарына байланысты. Бірақ енді мен ойлаймын, енді осы бұл бөлу біздерде мына кеңес одағы кезінде де болған. Мына пролетарлық дейді, сосын жа Фрунзе аудан деп екіге бөлінген. Ол кезде енді халықтың саны аз болды. 200-ге жуық ол кездерде. Қазір деген халқы деген 2.5 есе өсіп отыр бұл айтқанда. Бұрынғы немен қараған деді. Себебі біздерде мына өсу қарқыны жақсы қаланың. Сонымен қатар мына басқа нелерден де көшіп келу облыстардан нелерден де көшіп келу қазір біздерде қарқыны өте мықты. Мен нем бойынша мына болжам бойынша ол 2040 жылға дейін емес, одан да ертерек бұл процесс істелуі мүмкін, іске асуы мүмкін. Бізде негізі белгілі бір аймақтың экономикасына байланысты оның әлеуеті қандай деңгейде артуы керек. Мысалы, біз айтамыз, Батыс Қазақстан облысы, Орал, біздің Ақтөбе өңірі және Атырау, бұл негізі транзитті жолдарды байланыстырып жатқан транзитті қалаларға жатады деймізді. Ал бірақ ол жердегі экономика транзитті яки Батыс Еуропа мен Батыс Қытайды бір-біріне жалғастыра алатындай деңгейде болып жатыр ма деген сұрақ туындайды. Яки қаланың транзитті екеніне қарап, оның экономикасының даму қарқыны қаншалықты артуы керек деп есептейсіз? Дұрыс айтасыз. Жалпы біздерде қазір мына үлкен жаңағы жобамыз іске асып жатыр. Өздеріңіз білесіз, батыс жағы Европа, батыс Қытай деген жағы. Осы жоба бойынша бұл 2000 жылдардың сол 9-10 жылдарда басталған жалпы жоба. Сол жоба бойынша мысалы ана трассы өткен кезде магистрал. Көп жаңағы біздер инфрақұрылым тар пайда болу керек. Әртүрлі кемпингтер, әртүрлі жағы, осы жерде жақ әрбір неге байланысты жағы қонақ үйлер дейміз, тағы жа әртүрлі мейрамханалар дейміз, сосын мына автокөліктерді жөндеу, тағы басқа сондай нелер ашылуы мүмкін. Бұның өзі жа мультипликациялық бізге не береді, әсерін береді. Көп жұмыс орындарын ашуға бұл айтқанда мен оны ойлап отырмын. Жалпы мына қазір Ақтөбе облысы қазір мына өзінің территориясы бойынша мына қазір бірінші орында отыр Қазақстан бойынша. Жалпы мына 11% алып отыр. Соның ішінде мысалы бұрын деген мына Қарағанды облысы еді. Қазір Қарағанды облысы жалпы қазір Ұлытау деп Қарағанды облысы деп екіге бөлінді ғой. Соған байланысты біздер қазір облыста мына территориясы бойынша екінші орында тұрмыз. Бұның өзі біз үлкен жауапкершілікті жүктейді. Себебі біздерде мына қаланың облыстағы тұратын халықтың саны аз. Оны игеру үшін бұл жерде енді халықтың санында, өзінің потенциалда, өзінің мына өнеркәсібінің дамуы, ауыл шаруашылығы соны дамыту керек. Оған енді әрине көп инвестициялар құю керек, шетелдік инвестициялар дамыту үшін. Енді бұл жаңағы біздің президентіміздің жолдауларында айтылады. Мына шетелден жаңағы инвестиция тарту мәселесі. Бұл әрине біздер енді мына негізі мына өнеркәсіп таудан болғаннан кейін өнеркәсіп мына ауыл шаруашылығы дамыған соқтан біз осы бағытта экономикамызды дамытуымыз керек. Бірақ жаңа әлеуметтік саланда соны ұмытпай ол әлеуметтік саланда осыған келтіру керек. Мен өз басым мынадай 2015 жылы бір идея бір үлкен жоба идеяны айтқанмын. Ол енді қазіргі іске асатын немес, ол келешекте. Өз басым мына 2014 жылы мына Қытайдың жағы қалаларында болған. Қытайда Шанхай қаласы, сосын Остров Хайнан дейді. Соларда болғанда олардың мынадай несі бар. Жағы біздер айтамыз ғой, Алматыда да мысалы
қанатыны дарога дейміз. Біз Ақтөбеге келгенде қонақтарға бір нені көрсетуіміз керек. Бір жақсы қонақтар енді келгенде, мына Ақтөбе осында үлкен нелер бар екен дегенде, біз былай кейде жағдайда өзіміз қысылып отырамыз. Мысалы, мына парктерімізді көрсетеміз, ана нелерді көрсетеміз, қалаң сыртындағы шығатын енді. Сосын мына мега дейміз тағы басқа. Ал бірақ енді мына қаланы сонымен қатар мына туристік бағытта да дамыту керек. Мысалы, мына Ақтөбеде мына мега деген мега деп жа Берчугур көшесі бар. Осы телекомпанияға жақын жерде, ең биік жерлерде. Сол жерде енді жаңа ескі үйлер тұр. Сол ескі үйлерге келешекте сол бағытта біз үлкен жаңа нелер қанатын жаңа қанатты жол салып мына қаланың сыртына. Себебі мына қала өскен сайын мына экологиясы миллиондық ауа деген ертең бұның бәрі жаңа не істейді. Ауасы бұзылады. Ауасы. Сондықтан халық мына денсаулығына әсер етеді. Соқтан халық мына қаланың сыртына шығып бір мына жексенбі сенбі күндер демалған дұрыс көреді. Сондай инфрақұрылым керек. Ол мына біздерде қаланың сыртына бағытында сол не арқылы не істесек, ол жоба енді үлкен жоба 15-20 жылда мүмкін іске асар. Оған ірі жағы нелер керек, инвесторлар. Соны жобаны қолға алатын кәсіпкерлер болса, онда асырып біз келешекте үлкен мына туристік бағытта да қаланы дамыта аламыз. Енді ғалым экономист ретінде мына бір нәрсені айтыңызшы. Әр облыстағы белгілі бір деңгейде жұмыс істеп тұрған басқармалар аталмыш облыстың негізгі экономикасын қамтамасыз етеді. Мейлі ол жұмыспен қамту болсын, мейлі ол сауда саттық болсын, мейлі жол құрылысы болсын, мейлі әлеуметтік бағыт болсын, мейлі мәдени бағыт болсын, мейлі спорт болсын. Айта берсек, бұлардың қатары көп. Бірақ десе де біздің облысымызда қай бағыттың жұмысы әлсіздеу болып тұр? Дұрыс. Енді мен де өзім осы ойланып талай осы талдау жасадым. Осы ойлап отқанда енді біз енді Ақтөбеде облысы негізі өнеркәсіп дамыған не ел. Енді осы келешектегі бағытта мына ауыл шаруашылығына көп көңіл бөлу керек. Ауыл шаруашылығындағы жағы шикізатты өңдеу. Мысалы, мына біздер сиыр қой дейміз, осындай ірі қара тағы басқа жағы нелерді өсіреміз ғой. Мал шаруашылығын байланысты. Соны жаңа терін илеуде мына түріктерден үйрену керек. Одан әртүрлі бұйымдар шығару керек. Енді мысалы басқа сүт өнімдерін жағы ірімшік жасау, ол енді бағыттар енді қазір бірте-бірте жағы бір неге келіп келе жатыр. Ұлттық жағы, оны жағы әртүрлі жентер жасау деген сияқты. Шетелден мысалы басқа нелерден де қонақтар келгенде біздің мына қазақтың ұлттық тағамдарына ерекше естейді. Біз мына Ақтөбеде мына тарының қазір отан деп есептейміз. Мына ойылда былтыр болса тары фест деген жаңа не болды, жәрмеңке болды. Біз осы мына тарыны келешекте біз соны транспортировка дейміз. Соны шетелге шығару. Мысалы Бразилия елінде бұлар өздерінің кофесін дүниежүзіне шығарып отыр. Дүниежүзінде. Бізге неге осындай жағы озық технологияларды, енді тарының бір ерекшелігі бар. Бұл қасаңсып қалу мүмкін. Оны жаңа қасаңсығанда енді бір белгілі жаңа бір қорап дейміз, жаңа консерві сондай неге салып, оны мықты реклам жасап. Себебі мына шетелдерде қазір көп қазақтар тұрады. Олар мына қазақтың тағамдарын соны аңсайды. Осы жағынан біздер мысалы тарыны жақсы транспортировка жасап жаңағы шетелге шығара алсақ экспортқа, онда біз бұдан жағынан ұтар едік. Мына тары несі бизнесі, шаруашылығы да жақсы дамырма деген өз ойым бар. Бұл енді ауыл шаруашылығына қатысты. Ал осы дайын өнімдердің барлығын біз импорт экспортқа шығаратынымыз белгілі. Импорт пен экспорт ол экономиканың негізгі саласы болып табылады. Жалпы біздің өңіріміз ғана емес, еліміз бойынша айтатын болсақ, импорт пен экспортта біз жетістікке жетіп жатырмыз ба? Енді қазір мына жалпы мына біздер мына негізінде талдау жасауымыз керек. Мына экспорттен импортта біздерде енді мына көбінесе қазір мына дүкен сөрелерін мысалы Ақтөбеде үлкен гипермаркеттер бар ғой. Соны қарған кезде біздер байқаймыз. Мына өз отандық өнімдер. Мен өз басым мына отандық өнімдермен тұтынам. Осы Ақтөбе облысында Қазақстанда шығарылған өнімдерді соны тұтынам. Ал жаңа басқа елдерден келген өнімдерді енді тұтынуға тырыспаймын. Енді
болмаған жағдайда енді кейбір жақсы былай ерекше бір товарлар ұсынып атқан кезде оны пайдалануға тура келеді. Соқтан жалпы біздің осы Қазақстанда шығатын импортты ауыстыру дейді, импорт замешен дейді. Сол өнімдерді қазір біз насихаттай білуіміз керек. Соны себебі ол өнімдер біріншіден тамақ өнімдері болса, ол біріншіден жағы бұзылмайды. Ол өзінің жаңа белгілі жағы мерзім бар тұтыну. Ал шетелден келген тамақ өнімдері әрине олар әртүрлі жаңа консерванттарды нені қосып, олар ұзақ мерзімге шыдауға не істейді. Ал бұның өзі былай айтқанда адам денсаулығына әсер етуі мүмкін. Көбісі соны байқамайды. Біздер сондықтан мына Ақтөбенің өнімдерін көбінесе сон пайдалануға не істеуіміз керек. Сондай насихат балалардың арасында да таза өнімдерді шығарып соны айтып отқанымыз дұрыс деп есептеймін. Демек бізде маркетинг жағы әлсіреп тұр деп есептейсіз бе? Отандық өнімдерді шетелдерге жарнамалау жағы әлсіз деп ойлайсыз ғой демек. Иә, енді біздер мына көп жылдар мына маркетинг мамандықтарында дайындадық. Осы енді олар кезінде осы шыққан мына маркетинг мамандыққа келген мамандар, бітірген түлектерді, оларды мына осы Ақтөбе қаласында ірі кәсіпорындар, олар нарасқыват дейміз ғой, тез алып кетіп отыр. Себебі маркетологтардың өзі мына нарықты зерттеу дейді. Зерттеу әрбір компания болсын, фирма болсын, олардың өнімдері өтіп жатыр ма, оның өткізу жолдарын өзінің жалпы несін біледі, технологиясын. Сондықтан біздерде әлде осы жағынан біздер ақсап отырмыз. Мына өнімді шығарып, оны насихаттау үкімет тарапынан мында үлкен бағдарламалар керек. Мына импортты қолдау деген. Мына 2008-2009 жылдары сондай 8-10 жылдар бір бағдарлама қабылданған болатын. Сол жылдары мына біздерде өнімдер Қазақстандық өнімдерге көп көңіл бөле бастады. Сондықтан мен де ойлаймын, осы бағытта жұмыс істеу керек. Жұмысты ары қарай жағып үдету керек дейміз ғой. Иә, ауыл тақырыбына қарай ойсайықшы, соңғы 3 жылдағы дерекке сүйенетін болсақ, 3 жылдың өзінде ауылдық жерден осы Ақтөбе қаласына көшіп келген тұрғындардың саны 17 мыңнан асып кетіпті. Тіпті 18 мыңға таяп қалған. Бұл ауыл экономикасының нашарлығының көрсеткіші ме? Әлде ауылды сақтап қалу үшін не істеу керек деген сұрақ туындайды. Енді жалпы мына біз талдауды мына 90 жыл 2000 жылдан әріден бастасақ, сол жылдары біздерде мысалы ауылдан миграция қалаға деген көп адамдар болып істеді. Себебі сол кездерде бізде мына 93 жылдар мына жекелендіру дейміз, сол жекелендіру приватизация процесі кезінде ауылдық жерде көбісі жағы айналысатын ісі болмай, шаруашылықтар не істеп көп сол кездерде көбісі ауысты. Енді қазір мына процесс керісінше болу керек. Мысалы мына қазір қала өскен сайын бұл жерде қалада халық кедейлене бастайды. Ол өзінің заңдылық процесі. Мысалы миллионның қаладан асқан кезде халық шығарылатын өнімнің бағасы өсуі мүмкін, жалақы соған сәйкес келуі мүмкін, жұмыстық саны көбеюі мүмкін. Сосын көбісі қайттан өзінің бұрынғы тұрған ауылдарына, адамдардың өздерінің үлкейген қарт адамдарда мысалы таза ауа, экология бұзылуына байланысты олар қайтып не істеуі мүмкін. Мен өзім шыққан мына жер, мына Хобда деген жер бар. Содан жағы Хобдада Қаратал деген жер бар. Қазір бұрын ауыл деген сол не істеп қалып еді, қаңырап қалған. Енді екі шаруашылық асып сол жерге адамдар қайтып келіп жатыр. Мына 60-тан асқан кісілер, зейнеткерлер қайтып сол шаруашылықты не істегісі келіп жатыр. Енді мен келешекте бұл бір 10-15 жылда бұл қайтадан не істеу керек. Бірақ енді ол ауылдық жерлерде мына профессор Қарамұрзиев, Текей Қарамұрзаұлы деген, мына өзі Атырау мұнай газ институтта істеді, өзі 93 жасында өмірден озды. Сол үлгілі ауыл деген моделін жаңа ойлап тап кезінде. Ол үлгілі ауыл деген модельде сол жерде жаңа әрбір осы қалада тұрған адамдар мына коттедж үйде тұрады ғой, сондай жағдай жасалу керек, сондай үйлер салыну керек. Сосын барлық жағы немен қамтамасыз етілу керек. Жол ол екі бастан, ол ауылға деген жол деген сайрап тұру керек. Сосын интернеті бар, қажетті жағы инфрақұрылым дейміз,
барлық мысалы болсы Қазақстанда мына сондай ауылдар бар. Өздеріңіз білесіндер. Ондай ауылды ауылдан адамдар қайтып көшіп сол келгісі келеді. Сол сияқты қазір үлгілі модельдер қайтадан ауылға көшіп барғысы келеді, я Бауыржан мырза, себебі ауылдық жерге жағдай жасалып жатқан соң ғана бір-екі жобалар жүзеге асырылып жатқан соң. Бірақ десе де мына бір нәрсені аңғарып алайықшы ең алдымен. Біз қаланы облыстың орталығы деп есептейміз. Иә, қалаға келушілердің қатары жыл сайын көбейіп бара жатыр. Ауылды қалай болмасын сақтап қалу керек дейміз. Сол себепті жаңағы жобалар ауылды сақтау мақсатында жүзеге асырылып отыр. Бірақ ауыл экономикасының өсуі не болмаса әлсіреуі қаланың экономикасына әсер ете ме, етпей ме? Әрине, әсер етеді. Бұл жерде енді мына көп осындай бағыттағы жобалар болды. Мысалы, дипломмен ауылға деген. Мына жас кадрларды тарту, оларға әртүрлі жаңа компенсация беру, жаңа үй жағдайын, сонда барлық жағдай мектеп мұғалімдеріне, мысалы, дәрігерлерге, тағы басқа салалар енді көп. Осы нелер бойынша келешекте кадрларды тартса, ол келешекте бару мүмкін. Бірақ ол болсын қазір мына бастамасы бар. Мына ауыл аманаты деген қазір мына бағдар жоба бар. Оған қазір тоқталамыз. Бастысы бірақ ауыл экономикасы қала экономикасына тікелей әсер етеді дейсіз. Әсер етеді. Бірақ біз әсер етеді десек те, неліктен қазір бір жалпылама көрінісі бөлініс пайда бола бастаған сияқты. Біз басты акцентті қаланы көркейтуге, қаланы жақсартуға ғана бөліп жатырмыз да, ал ауылдық жер назардан тыс қалып бара жатқан сияқты. Мен жүзеге асырылып жатқан жаңағы бір-екі жобаны айтпаған күннің өзінде, ол бір-екі жобаны жүзеге асып бастағаны күні кеше ғана болуы мүмкін. Бірақ оған дейін ауылға жағдай жасау, ауылдың жолын жөндеу деген сияқты жобалар неліктен әлі күнге дейін жүзеге асырылып келген жоқ? Бұл жалпы біздің облысымыз емес, жалпы еліміз бойынша айтып жатырмын. Қазақстан бойынша дейсіз. Жалпы енді мен де өз ойымды білдірейін осы жерде жаңағы. Байқалады ма жалпы ондай бөлініс бар екені? Енді бұл жерде енді барлығы мына көбінесе жолға байланысты. Мысалы мына қазір мына біздерде мына жолдар жақсарса, ауылдық жерге баруға ең бірінші кезекте бұл жерде аудандарға бару жол мәселесін шешу керек. Аудан. Содан кейін барып бұл мәселе шешкеннен кейін екінші кезең дейміз, екінші этап. Ол енді ауыл аудан орталықтарынан жағы ауылдарға жеткізу мәселесін, жол мәселесі шешілсе. Сосын енді бұл ауылдық жердің енді мәдениетімен енді қаланың мәдениетін екін салыстыру келмейді. Дегенмен де сонда жағы әртүрлі осы ауылдағы бар инфрақұрылымдар, сондай жаңа мәдениет үйлерін дамытып, жастардың жиналатын сондай орындары болу керек, демалатын сондай әртүрлі нелер салынсақ жастарды қызықтыратын. Ешқандай жағы қазір мына цифрлық Қазақстан дейміз. Бұл программамызды қазір іске асып жатыр. Ең қажетті сол жастарға қазір мына байланыс құралдары арқылы барлық ақпаратты алып отырады. Сондықтан осы бағытта да жұмыс істеп интернет дейміз, ғаламтор дейміз. Осы бағытта да жағы жұмыс істеп жатса, сосын мына бір жағынан мына кіші мына орта бизнес, жағы кіші бизнес деп айтамыз ғой, сол мына кіші бизнесті ауылдық жерде отырып та сонда дамытуға болады. Бизнесті жаңа әрбір жерде мына қазір интернеттің дамыған заманы мына бізде пандемия кезінде оны көрсетті. Мына пандемия кезінде адамдар үй қамауында болды. Соған қарамастан көбісі жаңа үйде отырып жаңа интернет арқылы да не істеді. Мысалы Ақтөбе қаласының өзін алсы, мына романтик гүлдің өзі қазір сол пандемия кезінде жақсы дамып кетті. Жақсы дамып кетті. Бұрын дегенде гүл сату енді біраз проблема еді ғой. Балдар адамдар барады. А қазір дегенде соған байланысты басқа салалар да не істеді. Қазір үйден шықпай отырып, адам өзі әртүрлі мына әлеуметтік желілер арқылы да бизнесін жүргізіп, арғадай өрбіте алады. Мына облыстарға байланысты қазір біздер соңғы кезде үш облыс ашылды ғой. Сонымен қатар мына Астана, Алматы, Шымкент бұл үш қаланың бюджеті бөлек жоспарланады. Жаңа облыстарға қарағанда. Енді мысалы біздерде мына келешекте бюджеттің жоспары бөлек, демек? Иә, жоспар бөлек. Бөлінетін ақша да, қаржы да бөлек. Бұрын мысалы мына мен өз басым 9-10 класты Алматыда оқыдым. Алматыда 15 жылдай тұрдым. Кейін мына Алматы қаласынан Астанаға ауыстырған кезде кейін мына Астананың халқы барып тұрғанда айтады. Біздің қазір қаланың жағы экологиясы, жалпы мына несі қаланың жағы несі нашарлай бастады дейді. Мына қаланың тазалығы, таза Астана қарағанда.
Себеп ол бас қала болғаннан кейін Астана бюджет ерекше, оған ерекше қаланады. Енді біздің жалпы облысының әкімі де мына Астанада осы қаланың әкімі болып бір жыл президенттік әкімшілікте де жұмыс істеп келді. Сол идеяны қазір мен іске асырады деп үміттемін. Себебі мына қаланың тазалығына да халықтың жаңа несі бар. Біраз өзінің жағы несі бар. Былай айтқанда претензия дейміз ғой, не деу жа. Өз ойлары бар. Енді қазір енді бірақ соң кезде байқап отырым, қазір мына қалада көшелерді суару, тазарту қазір жақсы қарқын алған. Келешекте мен ойлаймын, қазір біздің мына Ақтөбе қаласы қазір біз 4-ші орында тұрмыз. Егер біз келешекте мына миллионер қала болып статус алсақ, мәртебесіне енсек, онда біздерде қалаға ерекше жағы көңіл бөлініп, жағы өзің бөлінетін бюджеттен бөлінетін ақшадан істелінеді. Қазір біздер жалпы енді былай бюджеттен облысқа бөлінеді, енді сосын енді қаланың мәслихаты өздері қарайды, аудан мәслихаты енді соны бөліп келгенде енді не істеу мүмкін. Десе де көрмес түйені де көрмес дегеннен аулақпыз. Біздің өңіріміз дамымай жатыр деген сөзге келіп тіреп келіп отқан жоқ. Бізде де даму бар. Атап айтар болсақ, мысалы Батыс 2 ықшам ауданында да жаңадан тұрғын үйлердің не болмаса әртүрлі кәсіптік нысандардың бой көтеруі, тіпті жаңа қоныс елді мекенінің аумағының кеңейтілуі деген сияқты, иә, инфрақұрылым бізде жақсы дамып жатыр. Бірақ десе де бұның өзінде де біздің қаламыз Алматы және Астана ауданы болып екіге бөлінген. Тартыс бұл жерде де бар. Неліктен акцент Астана ауданына беріледі де, Алматы ауданында тек ескі сол кеңес үкіметі жылдарынан қалған нысандар, неліктен ол нысандар қайтадан сүргізіп алынып, орнына жаңадан нысан құрылмайды деген сияқты? Себебі қаланың инфрақұрылымы қаланың өзіне сән беріп отырған. Ол да экономика дамуына біршама әсерін тигізетіні белгілі ғой. Солай емес пе? Мысалы мына біздің басқа қалалардың қонақтарымыз келгенде мына көбінесе біздің мына Батыс 2 дейміз қазір Алтын Орда ғой. Иә, Алтын Орда деп аталып кетеді. Ақша мына ықшам ауданы. Иә, ықшам ауданын көрсеткенде мына үйлер, зәулім үйлер салынған әдемі. Онда жағы біздерде музейіміз, мұражайымыз бар, әртүрлі спорттық кешендер бар. Сосын соның бәрін былай ерекше қарайды. Бұл қалай бір қысқа мерзім кезінде болса микроудан өскеніне. Ол біз енді мақтанарлық жағдай. Себебі мына Ақтөбе мына жалпы мына үй салу жағынан біз алдыңғы қатар нелерді облыстардың несінде келіп отырмыз. Мына қазір мына Астананың өзінде енді Алматыда енді бұрынғыдай үй салу қарқыны онша емес. Қарқыны енді қала өсіп өзінің шегіне жетті. Бұл жалпы енді ол мысалы мына қаланы шектеу дейді. Мына бұрын кеңес одағы кезінде Алматыға неге тұру үшін тіркеу, прописка дейміз, ол екінің бірі не істей алмайтын. Ол сондай нелер оларға керек. Сосын мына соңғы кездерде мына зілзала дейміз, мына көбісі халық көбінісі өздерінің жаңағы туған жерлеріне, кейбір адамдар оның тек тұрған халқының өзі сөздерін не істейді. Мен де өзім Алматыда 15 жылдай тұрдым. Сол зілзала адам еті үйрену керек. Ал бірінші барып сондай неге сондай жағдайға тап болған кезде ол деген кішкене ана қорқып не істеп біртүрлі сезініп қалады. Сондай сезімде болады. Сондықтан ал Ақтөбенің бір жақсы жері бұл жерде мына біз кеңістікте орналасқанбыз, жазықтықта. Алматыдан мысалы самолетпен ұшып келген кезде ауасы деген самал жел деген былай үріп ерекше көрінеді. Сондықтан мысалы осы мен осы Ақтөбеге айтар едім, мысалы біздің қала негізі әдемі қалалардың бірі. Осы қаладан көшпеуге тырысу керек. Осы қаладан өз туған жеріміз осыны көркейтіп, өзіміз осы әрбір гүлін әрбір аула болсын. Бізде қазір мына ақылды қала деген жоба бар ғой, 18 жылдан бұл іске асқан. Соны не істеуіміз керек? Ол әрбір мына Ақтөбе қаланың тұрғына байланысты. Сол әрбір тұрғын өзінің ауласы дейміз, үйінің ауласы тұрып атқан, соны көркейте білсе, әрбір тазалық сақтай білсе, біз оны әрине қаланы келешекте үлкен мәдениетті сондай орталықтарын біріне айналдырамыз. Ауыл тақырыбына тағы да осайықшы, Бауыржан мырза. Біз ауылдан қалаға үдере көшкен халықты қайтадан ауылға қарай қайтару үшін
және оларға стимул болу үшін бір емес бірнеше жобаның іске асырып жатқанын айтқан болатынбыз. Оның бірі өзіңіз бағдарлама басынан бір емес екі рет тілге тиек еткен ауыл аманаты, ауыл шаруашылығы туралы жоба, және ауыл ел бесігі деп аталатын кәсіпкерлер мен билік өкілдерін бір-бірімен байланыстыра отырып, ауылды дамытуды көздейтін негізгі жоба, және ауылдық жерлерге мектеп салуды көздейтін, және тек қана ауылдық емес қалада да көздейтін ол жайлы мектеп жобалары. Және аталмыш бұл жобалар ауыл экономикасының өркендеуіне, не болмаса ауылда тұратын халықты дәл сол орында қайтадан сақтап қалуына қаншалықты оң нәтиже береді деп есептейсіз? Дұрыс, бұл жерде жайлы мектеп деген жағы біздер жалпы жобамыз бар. Сол қазір мына қандай бір ауылы болсын, осы Ақтөбе облысын, сол ауылды қазір сақтап қалу керек. Соның халқының сол жерден жағы көшпеуіне, басқа жағы сол жерде жағы сонымен қатар жастарды жұмыспен қамту, оның қандай қазір нелері бар. Сосын мына сол өңірден шыққан адамдарды сол өзінің туған жеріне тартудың бірнеше нелерін ойластыру керек келешекте. Үкімет тарапынан сол жерге жұмысқа шақырып, әртүрлі мына басында айтып кеттім, компенсация дейді. Ол үкімет бергенде ол жас маман ретінде мысалы отбасын құрбатса, оған үйдің кілтін беру, тағы басқа сондай шаруашылықтардың ол несіне байланысты. Сол жерде шаруашылықтың басшыларына байланысты. Сол тартып, осындай бізге неге келсеңіз, ауылға келсеңіз, мындай жақсы әлеуметтік жағдайлар жасалады деп соны алып қалу тырысу керек. Енді ол негізі жалпы мына ауылдың халқы, мына қала халқына қарағанда өсу қарқыны өте жоғары. Себебі жерде ауылдық жерде көбінесе мына су, таза су дейміз. Мысалы, қазір бұл да үлкен проблема болып отыр мына дүние жүзінде. Таза су деген су тапшылығы деген біздер қазір мына кезінде көрдік, тасқын су көп ауылдарды басып қалып, қазір енді сол көп ескі үйлерде қазір не істеді, құлап, енді қазіргі мына неге талаптарға сай келетін қазіргі үйлер салып жатыр, современный үйлер салынып жатыр. Сондай үйлерден қазір халыққа сондай үйлер керек. Барлық немен қамтылған техникамен, әртүрлі қажетті нелермен, интернет жүйесі бар. Сондай несе онда әрбір адам ауылдың тұрғыны сол жерге қалуға тырысады. Сол ауылдың өзі патриоты болу керек. Сол тәрбиелену керек. Менің ауылым деген сол әртүрлі мүмкін конкурстарда келешекте керектер шығар. Әрбір ауылды көрсетіп, жақсы ауылды, әрбір ауылдың үлгісін жарнама етіп, сол бағытта мен ойлаймын, сол ауылды дамыту керек деп ойлап отырмын. Бұл қандай байқау деп есептейсіз? Сонда бізде Ақтөбе облысына 315 ауыл және елді мекен болатын болса, өзара жарыстыру ма сонда? Енді бұл жерде әрбір мысал аудандар арасында, әрбір аудан өздері үлгілі ауыл деген конкурстар байқаулар өткізсе, байқау. Сосын енді ол байқау өткізу үшін ол әрбір ауыл өзі дайындалады. Дайындық жұмыстарын, үйлер салу мүмкін, сол үйлердің тазалығын, ауылдың есін, жол салуын бәрін жарысу үшін енді әрбір адам жанын салып естейді. Ауылға жол салуды халық қамтамасыз етпейді ғой, Бауыржан аға? Жоқ, ол енді үкімет тарапынан келінеді ғой. Жалпы соны келешекте енді қолға алу керек қой. Енді ауылдың ішіндегі несін, инфрақұрылымын дамытуға байланысты не істеу керек. Ағаш егізу, тағы басқа шаралар көп. Енді ағаш егіп, ол екінің бірінің қолынан келеді. Ағаш бір негізі мына Ақтөбе облысында да мысалы мына жасыл Ақтөбе деген осы ағаштарды көп еккен дұрыс. Себебі біздерде мысалы өзім мына осыдан 90 мына қоғамы біздер біраз нелерді ағаштарды ектік. Осы Ақтөбеде енді сондай идеяларымыз бар. Мына біздерге мына көше берген осы қаланың шешімімен 90 батырлар деген соны жоспарымызда бар. Сол көшені өздеріміз абаттандыру, тағы басқа сондай проблемаларды не істеп отырмыз. Келешекте ескерткіш қоюда ол мәселенде көтеріп отырмыз. Былтыр облыс әкіміне осы 15 желтоқсаншыға кіріп осы мәселені көтердік.
Асхат шақарып, облыс әкімі қолдап, енді қазір мына су тасқынына байланысты қазір көп проблемалар жүріп жатыр. Енді біздерді түсінушілікпен қарап отырмыз, оның бәрін қазір келтіру күзге дейін оңай шаруа емес. Ол бюджеттен де тағы басқа қосымша нелерден де ақшалар бөлініп жатыр. Енді соны қазір игеріп, не істеп, мына халықты қазір мына қысқа дейін жақсы өзінің қажет үйлерімен қамтамасыз етіп, малын сақтап қалатындай сондай жағдай жасау керек деп ойлаймын. Аймақ басшысы Асхат Шақаров мырзаға бір емес бірінші ұсыныс берді, қабылдады, мақұлдады, қарады дегенді айтқан болатынсыз. Бағдарлама басынан бір емес бірінші рет айттыңыз, қателеспесем. Осы тұста менде сұрақ туындайды. Экономист ғалым ретінде сіз аймақ басшысына кезігіп ұсыныс тастар кезде ауыл экономикасын көп көтересіз бе, әлде қала экономикасын ба? Енді мен жалпы енді ол облыс басқарғаннан кейін жалпы мына облыс көлемінде айтамыз, облыс көлемінде. Бұл жерде енді қала деп, ауыл деп бөлмейміз жалпы былай айтқанда. Енді қазір қаланың экономикасында енді бұл енді көбінесе келетін қонақтарымыз осы қаланың ішінде. Мысалы мына Қобдада біздерде тарихи нелер бар. Әлем Молдағұлының музейі бар. Абат байтақ дейміз. Сосын жаңа Қобланды батырдың жағы тарихи орындар дейсіз. Минералдық несі бар. Жағы ескерткіш нелері бар. Енді жалпы мына Ақтөбеде де осы Әлем Молдағұлының біз елінде отырмыз. Келген қонақтар көбінесе біздерде мынау Әлияның елі екен, мынау Димаштың ауылы екен деп осы бағытта да біз үлкен нелерді, жобаларды да қолға алуымыз керек. Үлкен келешекте осы музейді де үлкейту керек. Музей, үлкен музей керек. Қазір музей Әлем Молдағұлы 47-ші үйде тұрған музейімізде ол тар. Экспонаттар бәрін қоя алмайды. Сол жаңа әртүрлі жаңа тәрбиелік жастарды тәрбиелеу бағытында үлкен жаңа нелерді де өткізіп жатыр. Әртүрлі жаңа іс-шараларда енді. Сондықтан мына нені енді Димашты енді өз әнші ретінде шетелден Америка, Германия болсын тағы басқа елдердің келгенде біз осы бағытта да біз бір үлкен инфрақұрылымдық нелер керек. Сосын тағы Ақтөбенің бір мақтайтын жері бар. Біз бұл футболдың жағы отаны деп айтады. Отаны дейді. Мына жанкүйерлеріне таң қалады. Мен осы өзім Алматы, мына Астана, тағы Семей, Талдықорған, өзім 9-10 Алматыда оқыған сол достарымда осы Ақтөбенің мына футболын аңсап отырады. Мына біздердің енді Ақтөбені көрсететін несі бар. Енді осы бағыттан да жаңа мәдени іс-шараларды бағытта дамытып, енді естіп жатырмыз, қуанарлық жағдай 30 мың жағы отыратын жаңа не стадионда жоспарда бар деп сондай нелер бар. Сондай үлкен жобаларды іске асырса, біздер енді әрине қонақтарымызда мына туризмді мықты дамытқан дұрыс. Шетелдік қонақтарды көрсете білуіміз керек. Мына бір жобаны айттым, жаңа канатный жаңа дорога дейміз. Онда бұл енді ол үлкен қаржыны не істейді? Қажет етеді. Қажет етеді. Бірақ онда біз келешекте бір соны не істеуге, іске асыруға бір ойластырып не істеуіміз керек. Стратегиялық мына жоспарларда қазір жоспарымыз бар ғой, жалпы бас жобаларымыз бар, генеральный план дейді. Сондайларда бәрі осыны қарастырып қойып, ол бір бекітілген ол жоспар дегенде ол бір күнде не істемейді. Оған жаңа түзетулер, корректировка дейміз, ендіріп отыруымыз керек. Жыл сайын ба, бір 2-3 жылда ендіріп па, себебі ол қатып қалған бір не емес, жаңағы құжат емес. Сондықтан қарап ғалымдардың қандай ой пікірлері бар, онда жағы соны ескеру керек. Сосын келешекте осы Ақтөбе мына қаласын зерттейтін бір орталық та керек. Мысалы мына қаланың әкімінде мысалы сондай орталықтар, мындай проблемалар бар. Олар алдын ала сол бағытта не істеп, соған жағы өздерінің ұсыныстарын беріп, осы бағытта не істеу керек, осы қаланың қазір мындай қазір проблемалар не істеп туындайды. Соны қазірден бастап, соны қолға алу керек деп бір 2-3 жыл бұрын не істеп отсақ, онда біз сол проблемаларды бірте-бірте не істеп отырамыз, жойып отырамыз. Ал біздер ондай нелер болмаса енді өте қиын. Бұл бір күнде жаңа су тасқын сияқты көмпетіп шыға келген кезде енді оны қалай жолына келтіреміз? Жол мәселесі болсын, тағы басқа мәселелер көп күнде. Сондықтан енді экология мәселесінде қазірден ойлау керек. Енді қала өсіп жатыр, ол экология ертең ертемі кешпе ол экология мықты. Мына су мәселесі,
ол ертең бәрі не істейді, туындайды. Соны мына ғалымдар бәрі зерттеп, өз ұсыныстарын беріп отырған дұрыс деп ойлаймын. Бауыржан Арсланұлы, мына бір сұраққа жауап беріңізші, бірақ ғалым экономист ретінде емес, қарапайым қаланың тұрғыны ретінде айтыңызшы. Сіз Ақтөбе қаласын туристік орынға айналдыруымыз керек дедіңіз. Неге? Себебі Ұлы Отан соғысында ерлік көрсеткен Әлия Молдағұлова туған өңір қобдан айттыңыз. Димаштың жанкүйерлері келіп жатса, міне біздің қаламыз деп көрсетілетін Ақтөбе қаласы көркем болу керек дедіңіз. Бірақ дәл қазірде Димаштың фанаттары, шетелдік тыңдармандары бізге келіп жатқан жоқ емес, келіп жатыр. Біздің Ақтөбе қаласы жалпы туристік орынға айналғаны қашан негізі біраз болды. Әлі күнге дейін келіп жатыр. Бірақ біз сол туристерге міне біздің қаламыздың көрінісі деп айта алатындай деңгейге жеттік пе? Біз әрине жете алмай отырмыз. Ол үшін енді әрине осы уақытта көп тағы инфрақұрылымдар салу керек. Біздерге жаңа үлкен жаңа енді өткенде ең алдымен инфрақұрылымға жете, демек. Иә, инфрақұрылым. Қазір театр деген өте керек. Театр жаңа өткенде президент айтып кетті, біз енді осындай жаңа өзіміз үлкен театрымыз болса, халықтымызда мәдениетті тұрғыдан тәрбиелеу мәселесі. Үлкен жаңа стадиондар болып атса, халық көп жиналатын. Сонда жаңа адамдар келеді. Музейлер болу керек. Мен өз басым мына облыстық Бәйішев атындағы кітапханаға барып тұрамын. Мына ол кітапханада қазір ол іші тар. Оған енді жаңа теповой дейміз, қазіргі талаптарға сәйкес не керек. Мына қазір ол адамдар сол кітапханаға барып, сол жастарды тарту керек. Жастар жаңа әрбір қазір бізде де мысалы әрбір жастарымыз көбінесе мына нелерге мына барады ғой, мешіттерге, әсіресе мына жұма күндері деген сияқты. Сол сияқты мына кітапханаға тарту, музейлерге тарту, сондай бағыттарда не істеу керек. Мына мәдениет, ғылым, білім ордаларына тарту бағытында жұмыс істеу керек сияқты. Ол енді бір күндік іс-шаруа емес. Осын жаңа әдемі сондай нелер керек, инфрақұрылымдар. Мәдениет ошақтары дейміз ол, мәдениет ошақтарын. Соны қазірден бастап жоспарға енгізіп, қала қай бағытта дамиды. Мына батыс қазір Алтын Орда дейміз, сол бағытта дамыса, сол жақта да керек. Мына естуімше, мына аэропортта келешекте осы қалаң сыртына шығарылады деп, мына Бестамақ деген сол маңында дейді. Егер ондай болса, бұл жақтан да тағы біздер, сосын мына Некрасов көшесі дейміз, біздерде қазір ескі үйлер бар. Олар енді өзінің жаңа срок, жаңа несі, жарамдылық мерзімі бітіп отыр. Енді ол жерде мүмкін келешекте бір зәулім үйлер салу мүмкін, сосын жаңа инфрақұрылымдар салу мүмкін. Сол адамдарды келісіп, бағытта да не істеу керек. Біз енді оларды қазір бір моментте енді не істей алмаймыз, оларды көшіре алмаймыз. Бірақ сонда да жоспарлап, сонда ескі үй тұрған, мен мына 2015 жылы мына неде болдым, Өзбекстанның Нүкіс қаласында болды, Қалпақстанда. Олар да мындай әдіс қолданады екен. Мысалы мына ескі үйлер бар ғой, сол өз көзіме көрдім. Ескі үйлерді жаңағы оларға жағдай береді, жасайды екен. Осы ескі үйді өздері жаңағы өздері сынасы етіп, сол жерге жаңағы екі этажды үй салады. Астында жаңағы несі бар, әртүрлі жаңағы дүкен ба, әртүрлі нелермен байланысты жаңағы инфрақұрылымдар жаңағы. Сосын енді өзі не істейді? Сол жаңағы ескі үйлер сөйтіп бірте-бірте жаңағы несиеленеді де сносқа кетеді. Сносқа кетіп ана үйлер сонда қала өзінің жаңағы қалпына келтіреді. Мысалы біздер мына вокзалдан мысалы келген кезде, қонақтар күтіп алған кезде, мына темір жол вокзалынан біздер мына Некрасов көшесімен көбісі бұрылады. Сол жерге келгенде енді ескі үйлер, мынау адамда әртүрлі ойлар келеді. Мынау біз Ақтөбе қаласы үлкен мысалы әдемі қала дейміз, мына ескі үйлер бұл қалай, біздер бұлар сол күйінде тұрма деген сияқты әртүрлі. Енді бұл архитекторлардың, сәулетшілердің несі, бұл бағытта қалай бір өздерінің шешімін табу керек. Сол ана тұрып жатқан үйлердің жағы қожайындармен үйлесімділік деген бар. Сол өте табылса, онда біз қаланы үлкен бір әдемі қылып дамытуымызға болады. Рахмет, Бауыржан мырза. Ең қарапайым Димаш туған өңір осы деп көрсетуге тұрарлықтай деңгейге жеттік па деген қарапайым сұраққа берген осынау жауабыңыз. Біз экономикамызды қайткен жағдайда
дамыта аламыз деген ауыр сұрақтың негізгі жауабы да осылай болса керек. Бағдарымызға келіп сұхбат бергеніңізге ризашылығымызды білдіреміз, жұмысыңызға сәттілік тілейміз. Рахмет. Қымбатты телекөрермен, осымен бізге берілген уақыт аяқталды. Келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар. Әр шаңырақта Ақтөбе телеарнасы қосулы болсын.